Шымкенттің жергілікті полиция қызметі де WhatsApp жүйесіне қосылғаны белгілі. Осы байланыс құралына жергілікті тұрғындардың арыз шағымдар түсуде. Таяуда жергілікті тұрғындардың бірі Шәмші Қалдаяқов көшесінің бойында жаяу жүргіншілер жолының үстінде Toyota Camry көлігі тұрғанын полицейлерге хабар береді. Оқиға орнына Абай полиция бөліміне қарасты жергілікті полиция қызметкерлерінің бірі аттанады. Көрсетілген мекенжайға келген тәртіп сақшысы Toyota автокөлігін көреді. Оның жүргізушісі жаяу жүргіншілер жолының үстіне автокөлігін қалдырып кетіп қалған. Бұл жерде заң бұзушылық орын алғандықтан инспектор автокөліктің мемлекеттік тіркеу нөмірін шешіп алды. Енді оның иесі табылған кезде әкімшілік айыппұлға тартылатын болады. Осы жергілікті полиция қызметкерлері ұрлық әрекетін ашып отыр. Бұл жолы 2-ші рота қызметкерлері көзге түскен. Тәртіп сақшылары Ленгер тас жолының бойында жол жүру ережесін бұзғаны үшін қара түсті Opel көлігін тоқтатады. Дегенмен инспекторлардың нұсқауына бағынбаған автокөлік қаша жөнелтті. Бадам бір елді мекенінен өткен кезде сол жерде егістік жерге кіріп, лайға тығылып, машинаны тастап, автокөлік ішінен екі азамат белгісіз бағытқа қарап қаша жөнеледі. Экипаж құрамындағы қызметкерлердің жедел іздестіру шарасы барысында осы Opel Vectra автокөлігінің ішіндегі бір азамат ұсталып, осы Шымкент қаласының Қазығұрт мөлтек ауданының 1996 жылғы тұрғыны, осы Шымкент қаласындағы колледждің 4-ші курс студенті ұсталды. Тексеру барысында Opel Vectra автокөлігімен осы Маятас Шымкент қаласы Еңбекші ауданы Маятас ауылынан фура автокөлігінен екі дана аккумуляторын ұрлап алып келеатқандығы анықталып ұсталды. Сағат қаншалар шамасында аккумулятор ұрладыңыз? 12:30. Сағат 12:30-да, иә? 1-2-лерде ма? Қасыңыздағы 12:30-1-ге таяп. Қасыңыздағы бала екеуіңіз ұрлаған, аты кім? Аты Батыр. Қандай машинадан ұрладыңыздар? Фурадан. Фурадан ұрладыңыздар ма? Батыр екеуіңіз ұрладыңыздар ма сонда? Оны заранее придумать еттіңдер ма? Ойластырдыңдар ма? Ойда болмаған. Ойда болған жоқ бұндай? Аяқ асты болмаған. Қазір осы факті бойынша іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу тексеру амалдар жалғасуда. Автокөлікке қатысты тағы бір келеңсіз жағдай Шымкент қаласының орталығында тіркелді. 90 және Дулати көшелерінің қиылысында екі BMW автокөлік соғысып қалған. Екеуі де әмбебап көліктердің бірі 90 көшесімен Қонаев даңғылына қарай бет алып келе жатса, екіншісі оған қарсы келе жатады. Сөйтіп көліктердің бірі Дулати көшесіне бұрылмақ болады. Осы кезде тіке келген BMW-мен соғысып қалған. Соның салдарынан бұрылмақ болған көліктің жүргізушісі жарақат алып, оны жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Бұған қоса екі көлікке де едәуір материалда шығын келді. BMW көліктерінің екеуі де қатты бүлінген. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлері тасталған шыққан автокөліктерді эвакуаторға тиеп, ақылы айыптұрағын алып кетті. Қазір қай жүргізушінің жол жүру тәртібін бұзғанын полиция қызметкерлері анықтау үстінде.